Армысыздар, қадірлі көрермендер. Марат Кәрібайұлы Бармақұлов атындағы телестудия дайындаған апталық жаңалықтар қызметінің кезекті шығарылымын назарларыңызға ұсынамыз. Студияда мен Айша Бөрібай. Аптаның ең маңызды жаңалықтарына назар аударсақ. Қазуыда елбасы кітабының таныстырылымына орай адами капиталдың жаңа сапасы атты дөңгелек үстел өтті. Қазақстан президентінің халыққа 4-ші жолдауы қазуыда талқыланды. Денсаулық сақтау министрлігінің қолдауымен жасөспірімдердің психикалық денсаулығын нығайту жөнінде алғашқы халықаралық конференция өтті. Қазуыда мәжіліс депутаты Кәрібай Мұсырманмен кездесу өтті. Ынтымақтастықтың жаңа бағыты. Жаңа жылда қазуы ректоры Ғалымқайыр Мұтанов Шанхай Көлік университеті мен Париждегі Дидро университетінен келген делегациялармен кездесті. Түбі бір түрікпен қазақ ынтымақтастығы арта түсуде. Қазу ректоры Ғалымқайыр Мұтанов Стамбул университетінің проректоры Айдын Орхан Джамболат пен Нида Умер Халистимир университетінің ректоры Мухсин Кармен бастаған делегацияларды қабылдады. Бүкіл әлемдік радио күніне арналған білім қоғамын дамыту жолында атты дәстүрлі халықаралық журналистика және коммуникация қысқы мектебі 5-ші рет өтті. Рухани жаңғыру қоғам назарында республикалық оқу-әдістемелік кеңесінің кезекті отырысы өтті. Алматыда рухани жаңғыруға бағытталған U38 университеттер альянсы құрылды. Қазуыда үнді халқының дана тұлғасы ұлы ойшыл Карамчанд Махатма Ганди атындағы орталық ашылды. Қазуыда 46 спорт түрінен дәстүрлі денсаулығы 2018 спартакиадасы өтті. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тәуелсіздік дәуірі кітабын талқылауға арналған адами капиталдың жаңа сапасы атты дөңгелек үстел өтті. Ары қарай тілшіміз сабақтайды. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты, Қазақстан әлеуметтанушылар қауымдастығы және Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ұйымдастыруымен өткен шараға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары, ғылыми қауымдастық және бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, Қазақ ұлттық университетінің оқытушылары мен студенттері қатысты. Дөңгелек үстелде сөз алған Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтанов мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіздік дәуірі кітабы елдегі үш модернизацияның қазақстандық дамудың үлгісі мен әлемдік көзқарастың мәнін көрсеткен бағалы тарихи құжат екенін атап өтті. Аталған үлгі Әл-Фараби University Smart City жобасы аясында жүзеге асырылды. Ол адами капиталдың жаңа сапасын қамтамасыз етуге бағытталған инновациялық технологиялық және рухани адамгершілік платформаларды біріктіруге негізделген, деді Қазақ ұлттық университетінің ректоры. Гүлсезім Әбдіжәлел, Тимур Сердалин, Әл-Фараби телеарнасы. Осы жылдың 15-ші қаңтарында Алматы қаласы қазуыда Қазақстан президентінің 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты халыққа жолдауы талқыланды. Мемлекет басшысы белгіленген негізгі басымдықтарды назарға ала отырып, университет ұжымы цифрлық экономика жағдайындағы адами капиталдың қалыптасуына бағытталған шешуші қадамдарды бағдарлады. Толығырақ тілші материалында. Мемлекет басшысы алға қойған цифровизациялық және сандық технологияларды өмірдің барлық саласында енгізу конференциясының негізгі тақырыбы болды. Осыған орай Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Әл-Фараби University Smart City жобасы аясында университет 4 жаңа ұрпақ университетінің үлгісін жүзеге асыратын болды. Қазақ ұлттық университеті тұңғыш рет Қазақстанда жаппай ашық онлайн курстарын бастады. Аталған тұғырнама қазақстандық жоғарғы оқу орындарын бәсекеге қабілеттілігін арттыруға ықпал етті. Осы жылы Қытай Халық Республикасы үкіметінің гранты суперкомпьютер базасы аясында Жібек жолы университеттер альянсының халықаралық IT-технопаркі іске қосылады. Сөз сонда қатысушылар талқылау нәтижесінде жолдауды жүзеге асырудың кешенді жол картасын қабылдады. Қазуыда балалар мен жасөспірімдердің психикалық денсаулығын нығайту мен өмірлік дағдыларын қалыптастыруға арналған алғашқы халықаралық конференция өтті. Конференцияны Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі және денсаулық сақтау министрлігінің қолдауымен Біріккен ұлттар ұйымы балалар қоры, ЮНИСЕФ, Білім Фондейшн қоры, Республикалық психикалық денсаулық ғылыми практикалық орталығы және Қазақ ұлттық университеті ұйымдастырды. Шара жұмысына отандық және халықаралық мамандар, психиатрлар, педагогтар, денсаулық сақтау мен білім беру саласының өкілдері қатысты. Денсаулық сақтау ұйымының деректері бойынша әлемде жыл сайын жасөспірімдердің 10% өздерін зақымдайды. Соның 67 мыңға жуығы көз жұмады. Мұның себебінің бірі суицид, әрдайым басты орындардың бірінде. Жасөспірімдердің психикалық денсаулығына әсер етуші фактор ретінде депрессия, мазасыздық, мінез-құлық мәселелері мен өз-өзіне зақым келтіру жатады. Шара ұйымдастырушылары балалар мен жасөспірімдердің психикалық денсаулығын нығайтуға бағытталған шараларға баса назар аударуға, осы саланы зерттеуге бөлінетін қаржыны арттыруға, сапалы қолдау мен күтімді қамтамасыз етуге шақырды.
қазуыда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, әлеуметтік мәдени даму жөніндегі комитеттің мүшесі Кәрібай Иманжанұлы Мұсырманмен кездесу өтті. Депутаттың сапары университет кампустарын аралаудан басталып, журналистика факультетінде жалғасты. Шараға ақпараттық технологиялар халықаралық университетінің ректоры Дамир Шыныбеков пен Алматы қаласы Бостандық ауданы әкімінің орынбасары Маржан Балбаева қатысты. Кәрібай Иманжанұлы өз сөзінде Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің қызметі, комитеттің жұмысы туралы әңгімеледі. Іс-шараға қатысушылар арнайы келген мейманмен пікір алмасып, көкейлеріндегі сұрақтарға жауап алды. Ынтымақтастықтың жаңа бағыты жуырда Әл-Фараби атындағы қазұу ректоры Ғалым Мұтанов пен Шанхай Көлік университетінің вице-президенті Сю Сюэмин ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Кездесуді ашқан Қазақ ұлттық университетінің ректоры университеттің қытайлық жоғары оқу орындарымен әріптестікті белсенді дамытып, олардың бірқатарымен ірі ғылыми білім беру жобаларын жүзеге асырып жатқандығын атап өтті. Шанхай Көлік университетінің вице-президенті Сю Сюэмин Қазақ ұлттық университеті тарапының ілтипатына алғысын білдіріп, бірлескен жұмыстың жемісті болатынына сенім білдірді. Вице-президент Шанхай Көлік университетінің тарихы мен жетістіктеріне тоқталып, халықаралық QS World University Rankings рейтингінде 62-ші орында тұрақтағанын атап өтті. Кездесу аясында тараптар білім беру бағдарламалары мен ғылыми зерттеулер секторындағы студенттер мен оқытушылар академиялық ұтқырлық бағдарламаларын жүзеге асыру жайы қарастырылды. Шара соңында Қытай университетінің өкілдері Қазақ ұлттық университетінің кампусы, керемет студенттерге арналған қызмет көрсету орталығы, музей және Әл-Фараби кітапханасының жұмысымен танысты. Аружан Айсағалиева, Тимур Сердалин, Әл-Фараби телеарнасы. Университетімізде Францияның Дидро университетіне келген делегациямен кездесу болып өтті. Жүздесу барысында екі жақ университеттер арасындағы байланысты нығайтуға ниетті екендіктерін білдірді. Париждік Дидро университетінің вице-президенті Антуан Казе бастаған делегация өкілдерімен екі жаққа тиімді тәжірибе алмасу, қос дипломдық аясында екі ел студенттерін алмастыру сынды тақырыптар қаралды. Кездесуге университет факультеттерінің оқытушы профессорлық құрамы мен студенттері қатысты. Қазақстанға алғаш келуім. Қазақстан халқы өте қонақжай ел екен. Бұл жердің салт-дәстүрімен жақын таныстым. Серіктесімізбен Әл-Фараби атында Қазақ университетімен жақын қарым-қатынас орнатқанымызға өте қуаныштымыз. Мен екі университеттің ұқсас жерін тез байқадым. Сол себепті келісімге келуге ұсыныс тастадым. Және ол орындалды. Қаңтар айының соңында ректор академик Ғалымқайыр Мұтанов Түркияның қос бірдей университетінің басшылығын жеке-жеке қабылдады. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қазу ректоры Ғалымқайыр Мұтанов жиындарды өзі ашып, екі ел арасындағы мәдени және рухани байланыстардың дамуы ежелден келе жатқандығын, қазақ пен түріктің бауырлас халық екендігін, университетіміз Түркияның өзге жоғарғы оқу орындарымен жақсы қарым-қатынаста екендігін атап өтті. Бүгінгі таңда Қазу Түркия елінің 21 жоғарғы оқу орнымен ынтымақтастық қарым-қатынаста. Сонымен қатар Қазақ ұлттық университеті Түркия мемлекетінің Ғази, Мұғла, Анкара, Ғазиантеп, Ататүрік және Анадолы университеттерімен Мевлана Exchange академиялық ұтқырлық бағдарламасы аясында студенттер мен оқытушылардың білім алуын іске асыруда. Біздегі Шығыстану факультетінде Түрксой кафедрасы жұмыс істейді. Кафедра қызметінің басты мақсаты мәдени-гуманитарлық ғылыми-техникалық ықпалдастық пен ғылыми білім беру жүйесін тереңдетіп зерттеу мен дамыту деп ректор өз ойын түйіндеді. Академиялық ұтқырлық бағдарламасы аясында студент алмасу, жобалар әзірлеу, ғылыми-зерттеу қатынастарын нығайтуға бағытталған екі жақты дамыту мәселелері кездесу барысында талқыланып, екі елдің үздік университеттерінің басшылары өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойысты. Өз кезегінде Түркияның Нейде Омер Хализдемир университетінің ректоры Мухсин Кармен мен Ыстамбұл университетінің проректоры Айдын Орхан Жанболат та пікір алмасуға мүмкіндік берген үшін ректорға өз алғыстарын білдірді. Айдана Желдібаева, Арайлым Серікова, Тимур Сердалин, Әл-Фараби телеарнасы. Бүкіл әлемдік радио күніне арналған радио және спорт, білім қоғамын дамыту жолында атты дәстүрлі халықаралық журналистика және коммуникация қысқы мектебі 5-ші рет өтті. Толығырақ тілшіміз сабақтайды. 25-27 қаңтар аралығында Алматы облысы Лелатау мемлекеттік ұлттық саябағында Таутран білім беру сауықтыру кешенінде бүкіләлемдік радио күніне арналған радио және спорт білім қоғамын дамыту жолында атты дәстүрлі 5-ші халықаралық журналистика және коммуникация қысқы мектебі болып өтті. Шараға Қырғызстан, Ауғанстан, Қазақстанның жоғарғы оқу орындарының студенттері, магистранттары, докторанттары, оқытушылары, республикалық және аймақтық бақ журналистері, онлайн медианың веб-редакторлары мен контент-редакторлары қатысты. Медиа мектептің шымылдығын ашқан Алматы қалалық
ЮНЕСКО кластерлық бюросының коммуникация және ақпарат мәселелер жөніндегі маман Сергей Карпов шараның мақсатын айқындап берді. Дәрістің аясында кейстердің шешімін табу жолдары қарастырылып, жеке және топтық тәжірибелік сабақтар, таныстырылым, пікірсайыс, жоба талдау, кәсіби кеңес алу жағы да қамтылды. Цифрлық радиотехнология, интернет және цифрлық сауаттылық бойынша жаңа дағдылар мен құзыреттілікті үйрену, радио журналистикадағы спорт саласы білімін кеңейту мақсаттарында алдыға тартты. Үшкіндік шара соңында 78 сағаттық біліктілікті арттыру жөніндегі куәліктер табысталып, қатысушылар бір-бірімен қимай қоштасты. Қазуда рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыруға арналған республикалық оқу-әдістемелік кеңесінің кезекті отырысы өтті. Отырысқа Қазақстан Республикасы білім және ғылым вице-министрі Асхат Аймағамбетов, Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымы Күләш Шамшидинова және еліміздің жоғарғы оқу орындарының ректорлары мен проректорлары қатысты. Рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасын тікелей жүзеге асыруға арналған жиында Қазақстан Республикасы білім және ғылым вице-министрі Асхат Аймағамбетов жоғарғы оқу орны және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру стандарттарын жетілдіру мәселелерін көтерді. Оқу-әдістемелік кеңестің мүшелері қабылдаған шешімдер Қазақстанның бәсекелестікке қабілеттілігін жоғарғы дәрежеде қалыптастыруға үлес қосатынына сенімді. Рухани жаңғыру тақырыбын ары қарай жалғастырамыз. Рухани жаңғыру бағдарламасының жоғарғы оқу орны ғалымдары, оқытушылары мен студенттері арасында жүзеге асыруға жұмылдыру мақсатында Алматыда 38 жоғарғы оқу орнын біріктірген университеттер альянсы құрылды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Ақпан айының алғашқы күні Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті қабырғасында Алматы қаласындағы университеттер альянсының алғашқы отырысы өтті. Отырысқа жоғарғы оқу орындарының басшылары, сонымен қатар Алматы қаласы әкімдігі, ғылыми жұртшылық пен сараптамалық қоғамдастығы, жастар ұйымдары мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Жиында университет ректорлары мен проректорлары сөз сөйлеп, альянстың стратегиясын алға жылжытуда креативті тұғырнамаға, тәжірибе алмасуда диалогтық алаңға айналатынын атап өтті. Ашықтық, жариялылық, демократиялық, бұл бір-бірімен тәжірибе алмасу, осы тәжірибеңді насихаттап, өйткені әр университеттерде көп жұмыстар жүргізіледі. Сондықтан соның бәрін жинақтап, жаңағы университеттер альянсын құрып, бір бағытқа, бір бағдармен жұмыс жасау. Мынау қаланың жастарын жақсы жолға, жақсы жаңа бастамаға жеткізу деген бұл университеттер альянсының негізгі мақсаты деп ойлаймын. Альянс мемлекет басшысының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру атты мақаласында айтылған білімнің үстемдігі, прагматизм, сананың ашықтығы, бәсекеге қабілеттілік секілді құндылықтарды студент жастар арасында кеңінен насихаттауды көздеп отыр. Айдана Ерікқызы, Тимур Сердалин, Әл-Фараби телеарнасы. Қазуда үнді халқының дана тұлғасы, ұлы ойшыл Карамчанд Махатма Ганди атындағы орталық ашылды. Шығыстану факультетінің Таяу Шығыс және Оңтүстік Азия кафедрасының ұйымдастыруымен өткен шараға Қазақстандағы Үндістан Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Прахпат Кумар, Үндістанның Алматы қаласындағы бас консулы Шри Мартиан Сириас Слеменс, Қазақстандағы Үндістанның әскери атташесі полковник Милан Налаведа және қазу оқытушылары мен студенттері қатысты. Мен бүгін университеттеріңізде Махатма Ганди атындағы орталықтың ашылу салтанатына қатысқаныма өте қуаныштымын. Болашақта да елдеріміз тығыз қарым-қатынаста болатынына сенімім мол. Шара барысында басқа да қатысушылар Қазақстан мен Үндістан халқын бүгінгі мерекемен құттықтап жылы лебіздерін жеткізді. Үндітану бөлімі жанынан ашылған Махатма Ганди орталығында атқарылатын іс-шаралар жемісті болып, екі ел арасында білім, ғылым, мәдениет саласында достық көпір жалғасын таба береді деген ниеттерін білдірді. Сонымен қатар шара соңында қазақ, орыс, ағылшын және хинди тілдеріндегі отандық және шетелдік үндітанушы ғалымдардың материалдары ұсынылған кітап көрмесі ұйымдастырылып, хинди қазақ, қазақ хинди сөздігі кітабының тұсаукесер рәсімі өтті. Нұрқанат Атажан, Зұлфар Қасымов, Әл-Фараби телеарнасы. Қазуда салауатты өмір салтын насихаттауға арналған денсаулық атты спорттық ойындар жарысы ұйымдастырылды. Аталмыш жарыс жайлы тілші бейнематериалында. Әл-Фараби атындағы Қазуда салауатты өмір салтын насихаттауға арналған дәстүрлі денсаулық спартакиадасында қатысушылар 46 спорт түрінен сайысқа түсті. Ректор кубогына таласатындардың арасында университет құрылымдарының қызметкерлері мен факультеттердің оқытушылары қатынасты. Университеттің спорт кешенінде өткен спорт сайысында шахмат, мини-футбол, волейбол, үстел теннисі, бадминтон, дартс және тоғызқұмалақ секілді ойын түрлерінен бақ сынасты. Жеңімпаздарға парасат кәсіподақ ұйымының дипломдары, сауықтыру орындарына жолдама және ең бастысы ректордың кубогы табыс етілді. Исламбек Ибраимов, Тимур Сердалин, арнайы Әл-Фараби телеарнасы үшін.
Бізге келіп түскен апталық жаңалықтар легі осындай. Айта кетейік, біздің арнамызды қазу оқу корпустары мен студенттер үйлеріндегі арнай монитордан, сондай-ақ www.youtube.com сайтындағы Әл-Фараби TV парақшасына жазылу арқылы көре аласыздар. Келесі аптада жағымды жаңалықтармен жүздескенше күндеріңіз шуақты болсын. Біздің арнамен бірге болыңыздар.